Осы сенбі. Семей педагогикалық университетінде 30 жылдай жұмыс істеді. Филология ғылымдарының кандидаты. Біздің танымымызда сом тұлға, соны құбылыс болып қалыптасты. Көркем аударманың ғылыми бағыт көрсету жағынан жұмыс істеген ғой. Берген білімі де соған сәйкес талабы да жоғары деңгейде болған ғой. Абай танушы. Ғинаят Шаяхметұлын еске алу. Өзінің ұстазы туралы, қайым аға туралы, одан не үйренгендігі туралы сіздерге айтушы ма еді? Жаңылхан Мамижан қызымен ұмытпаймыз бағдарламасы.